Жоқтау біздің елдегі қазіргі тәжірибедегі жоқтауды қарастыратын болсақ, бізде бұл мәселе қалай жүзеге асады? Белгілі жоқтау айтатын адамдар бар, соларды жалға алады, олар белгілі бір мұңды дауыспен отырып жоқтау айтады. Жоқтау айтқанда да ол жерде жоқтау адамдардың көңілін босататын, қайғысын тағы да арттыратын бір сондай бір сөздермен жоқтау айтылады. Оның ішінде кейде мысалы Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде қайтарған сөздер кетеді. Мысалы біреуге асқар тауым басқа тағы да басқа сол секілді бір сөздер айтылып жатқан кезде, яғни ішінде өмірдің барлығы соған ғана байланысты еді, олсыз өмір жоқ, олсыз күн жоқ деген мәселеге алып келетін сөздер болады. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бұндай сөздерді айтып адамды еске алудан қайтарған. Жалпы бізде ханафи мазхабында ереже бар, яхруму тәждидул хузн деді. Яғни қайғыны қайта қоздыру, қайта күшейту, қайта еске салу бұл негізі харам болып табылады. Сол үшін де бізде келіп мысалы көңіл айтқан кезде жұбататын сөздер айту қажет. Керісінше ол адамды жылатып қайғысын асыратын, қайғысын күшейтетін емес. Бірде бір имам кісі айтады, бір жылда бір жерде жылдық асында болдым бір кісінің дейді. Сонда бір кісі тұрып сөйледі, сөйлеген кезде соншалықты эмоциямен сөйледі, әдейілі дайындап келген сөзіме бір Алла біледі. Сол жердегі әлгі үйдің иелері әлгі адам қазір ғана қайтыс болғандай жағдайда отырып жылап жатыр деді. Яғни әдейілі бұндай сөздерді айту бізде негізі шариғатта тыйым салынады. Сол үшін де керісінше оған қолдау болатын, оның көңілін көтеретін сөздерді айту қажет. Яғни сол үшін де біздің елдегі қазіргі таңдағы жоқтау, әсіресе мынау кейбір облыстарда осы тәжірибеде бар деп естейміз, ол түрі негіз шариғат бойынша харам болады. Ал енді ар-раса деген мәселе бар шариғатта. Ар-раса, яғни бұл мысалы бір адам өткен кезде, әсіресе ғалымдар өткен кезде артынан сол кісінің жақсылығын, сол кісінің сіңірген еңбегін айтып өлең шумақтарын жазып жатады, сол оқылып жатады, кейде сол кісіні еске алып жатқан кезде. Енді бұндай түрі шариғатта рұқсат болып есептеледі.